Ұлжан Байбосынқызы 64 жаста, биыл халық санағына ерікті түрде интервью ретінде қатысқан. Нәтижесінде 1600 азаматты тіркеп елдің хал жағдайын көзімен көріпті. Халықпен сұхбаттасып толғандыратын мәселелерін қағазға түсірген. Қала әкімінің алдына жазбасын көтере келіпті. Нақты сұрақтар қойып, шешуін талап етті. Жылу мәселесі өте қаз қауіпті нәрсе. Өйткені турбаларымыз, магистральный турбаларымыз уже биылдыққа үш рет тесілді. Бірлікте өзімнің осы мен тұратын көшенің Тихимен, Үмбеттай көшесімен Бәйімбет батырдың ортасындағы турба жарылды. Соны істеді. Ол енді шіріп тұрған нәрсе. Оны бүгін ертең тағы да давлениені көтерсе, ол тағы да жарылуы мүмкін. Өйткені оны енді әкім айтты, что біз қазір мәселе мандай не қоямыз, сметаға нетіп, соған планын бәрін жасап, замена тұрып, заменасыз болмайды. Ұлжан апай жастайынан қоғам белсендісі, айналадағы әлеуметтік мәселелерге бейжай қарай алмайды. Мәслихат депутаттарына қараусыз қалған мүгедек көршілерінің мұңын жеткізді. Кездесуден кейін атқамінерлерді ертіп, мүмкіндігі шектеулі тұрғындардың үйіне кетті. Мен айтамын, маған көмек жасамай ақ қойсын. Бірақ халқыма осы елді ел қылып отырғаннан кейін, осы жерде 20 жылдан артық тұрамын. Сол осы ауылға кішкене көмектерін тигізгені қол үстерін. Мына келіп отырдық қасын барлығына. Мен әдейілі бәрін жазып келдім. Сосын мына свет жөнінде айттық, көшелерді енді бәрін жазып беремін. Сол көшелердің несін светтерін істейміз деді, ол қолдан келеді деді. Енді жолды оны тоже айттым, ол жолды оны қазір істегенмен ертең қардың астында бәрі езіліп қалады. Оны көктемнен бастау керек. Сосын ауылдың әгі иттерін ие болсын, иттерін ие болмаса штраф тартысын. Енді әкім бәрін істейміз деді. Көкшетау қаласының әкімі осы сенбіде Бірлік, Станционный шағын аудандарының тұрғындарын қабылдады. Бұл шара облыс орталығының барлық бөлігін қамтығанша жалғаса береді. Айсәуле Сезбек, Павел Соловьев, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.